Сәлеметсіндер ме, балақайлар? Сендерді қызықты әрі тартысты ойынның куәсі болу үшін Балапан арнасындағы Тәуекел спорт додасын тамашалауға отбасыңмен бірге шақырамыз. Қызықты сайыстың жүргізушісі мен Қуаныш Қонысбек, және бүгінгі сайыстың қатысушылары ендеше Танс болыңыздар. Мирғали отбасы, Шымбергеновтер отбасы, Расулбек отбасы мен Ережеп отбасы. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы ма, ата-аналар? Ал балақайлар, жеңеміз деп келдік қой. Жарайсыңдар, Балнұр. Сен ер балалармен ойнауға қорықпайсың ба? Жоқ, қорықпаймын. Жарайсың, қорықпай, а? Тамаша, алғашқы ойынның шартымен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Ата-аналар беліне арқан оралған шеңберді ұстап, оны тарқата жүріп, мәреге дейін айналып жетуі тиіс. Жеткеннен кейін себеттегі допты баскетбол сақиналарына дөп түсіруге тырысады. Доптарда лақтырып болғаннан кейін, бала шеңберді беліне киіп, жіпті жинауы керек. Ал ойыншылар, ойын шарт түсінікті ғой? Иә! Уақыт кетті, дайын болсақ, бірінші бастайтын Асылхан мен Балнұрдың тобы. 1-2-3 кетті уақыт! Жақсы! Ал кет, балалар, допты алып береміз, жүгір! Бір доп 10 ұпайдан есептелетін ұмытпаңыздар. Бірден 3 себетке түсірсеңіздер, тамаша! Міне, бір доп бар бізде. Балнұрдың анасы бір доп салды. Енді маңыздысы допты 3 себетке түсірулеріңіз керек. Тамаша, Асылханның мамасында бір доп бар. Екі жәттің әттің соңғы доп Балдырдың мамасында. Тамаша. Аналары көмектесіп отыр, бері қарай тез-тез жинаймыз. Бір минут 12 секундта Асылхан келді. Бір минут 14 секундта Балнұр келді. Жарайсыңдар. Келесі ойынға түсетін Сүлейменнің тобы мен Иманәлінің тобы. Дайынбыз ғой? Иә! 1-2-3 кеттік! Бастаймыз! Тамаша, міне әкелері! Керемет, керемет әкелері! Балалар, допты алып береміз. 3 себетке бірдей доп түсу керек. Міне, бізде бір доп бар, екінші доп. Әттен-әттен түспей алды. Я, міне, қарсыласында да бір доп бар. Екі доп бар. Бізде. Жақсы, екеуі бірдей келді. 44 секунд, ал ойынның қорытындысы Балнұрда 10 ұпай. Асылханда 10 ұпай. Сүлейманда 15 ұпай. Иманәлиде 15 ұпай. Ал, жарайсыздар, балалар, ары қарай ойнаймыз ба? Иә! Қызық болып жатыр ма ойын? Иә! Тамаша, жарайсыңдар. Келесі ойынның шартымен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Тор жәшіктің қабырғасындағы саңлауға дисктерді лақтырып, түсіру қажет. Ал, балақайлар, келесі ойын кім мерген деп аталады. Бірінші болып бастайтын бізде Асылхан мен Балнұр. Алдыға шығамыз, дайындаламыз. 1-2-3 кеттік! Бірінші диск, екінші диск. Тамаша, үшінші диск кетті. Тамаша, төртінші диск. Асылханның қанжығасында. Ал Балнұрдың қанжығасында бір диск. Келесі ойыншыларымыз Сүлейман мен Иманәли. Ал, жігіттер келіңдер. 1-2-3 кеттік. Тамаша. Екі диск бар. Үшінші диск бізде. Иманәлиде. Тамаша. Неше диск салды? 5 диск Иманәлидің қанжығасында. Ал Сүлейманда
Келесі ойынға сәттілік тілейміз, е? Рахмет. Дәл осы ойынды Асылхан мен Балнұрдың аналары Аяржан ханым мен Гүлзат ханым жалғастырады өздеріңіздің мергендіктеріңізді. Сынап көрейік, мархабат. Келіңіздер. Бір, екі, үш, басталды. Қап, екі. Бір диск бар. Екінші. Қап, әттеген ай. Бір диск пен. Екі диск бар. Асылханның анасында екі диск бар. Балнұрдың анасында бір диск бар, е? Сүлейман мен Иманалидің әкелері Нұрлан Мырза мен Болат Мырза. Сіздерді көрейік. Бір, екі, үш, басталды. Жоқ, жоқ, әзірге жоқ. Жоқ, ұпайсандары. Тамаша міне. Бір диск бар. Қоржында бір диск бар. Тамаша. Иманалидің әкесінде диск. Жоқ. Жоқ, өкініш көрай. Ал Болат Мырзада қоржында бір диск бар, е? Тамаша. Жақсы ойын көрсеттіңіздер. Қортындысын шығарайық. Бізде Сүлейманның қоржында 5 ұпай. Балнұрдың қоржынында 10 ұпай. Иманалидің қоржынында 25 ұпай. Асылханның қоржынында 30 ұпай. Ай, жарайсыңдар. Ойнынады ғой, а? Балалар, жалғастырамыз ба? Тамаша. Келесі тапсырманың шартымен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Алдарыңызда түрлі геометриялық кедергілерге оралған ұзын арқан бар. Арқанның басына сақина ілінген. Сақинаны арқан бойымен жылдам жылжыта жүріп, оны арқаннан шығарып алу қажет. Бірінші Асылхан мен Балнұр бастайды. Аналары сіздер көмектесіп отырыңыздар. Бір, екі, үш, баста! Ол мен айналдырмаймыз, өзіміз бірге. Ай, тамаша, аналары қолдап көмектесіп отыруға болады. Жақсы, я сіздерде балалар қарап үйреніп отырыңдар. Мәре сызығына аз ғана қадамдар қалды. Қазір екі ойыншымыз бір жерде тұр. Я. Бір, екі, үш секунд қана ара қашықтық беру мүмкін. Жоқ, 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 әлі бітпеді. Ал, балалар, рахмет. Орындарыңызға келіңіздер. Ойынды жалғастырамыз. Сүлейман мен Иманали. Келе қойыңдар. Жігіттер, дайымыз ғой. Бір, екі, үш, баста. Уақыт кетті. Бұл жерде жылдамдықтары өте маңызды балалардың. Сүлейман жылдамдата ғой. Мәре сызығына Иманали. Өте аз қалды. Сүлейман жылдамдата ғой. Иманали, 1 минут 3 секунд. Уақыт жалғастырамыз.
Тағы бір айналым қалған екен. Сулейман, жарайсың. 1 минут 45 секундта. Берілген тапсырманы орындап шықты. Тамаша. Ал ойынды қорытындылайық. Бізде Асылханда 7 ұпай. Сулейманда 8 ұпай. Балнұрда 9 ұпай. Иманалиде 10 ұпай. Ай, жарайсыңдар, барлығын керемет өнер көрсеттіңдер. Келесі тапсырманың шартымен таныс болайық. Өрілген үш арқанның басындағы тастарда лабиринт жолымен қозғай отырып, жоғарда орналасқан сақинаны төмен түсіріп алуға жет. Осы тетіктермен айналдырып, сақинаны шешіп алуымыз керек. Жақсы ғой. Бірінші Асылхан мен Балнұр бастасын. Екінші тұрманға келіңіздер. 1-2-3 кеттік. Мына тастардың қырлары өте көп, соған мән беріңіздер. Ар бері бұрап көрсеңіздер, тетіктеріне түседі. Қырлары. Бұл көп бұрышты тас, оны күштеп жүргізе алмайсыздар. Жақсы. Тұрамыз. Келе жатқан сияқты ма? Бір минут 20 секундтарыңыз өтті. Ал сақинаның әзірге түсетін түрі жоқ сияқты. Жоғар жағына қарап алыңыздар да, содан кейін барып, ақырын іске кірсеңіздер. Ойын оңай болып жатқан жоқ. Ай, тамаша! Керемет! Асылханның тобы сақинаны босатып алды. Жарайсың, Асылхан. Ойынды жалғастырамыз. Сулейман мен Иманалидің тобы. Келіңіздер. Ал сәттілік. 1-2-3 бастаймыз. Тоқтаймыз. 3 минут 7 секундта Иманалидің тобы осы ойынды аяқтады. Жарайсың, Иманали. Ал Сулейманның тобына келесі ойында сәттілік тілейміз. Жақсы. Ал ойынды қорытындылайық. Ұпай сандары Балнұрда 5 ұпай. Сулейманда 5 ұпай.
Асылханда 9 ұпай, Иманалиде 10 ұпай. Ай, жарайсыңдар. Келесі тапсырманың шартымен таныс болайық. Жүргізуші түрлі түсті 8 текшені көрсетеді. Ойыншылар олардың түстерін есте сақтап, белгі берілген соң ретімен арнайы құрылғыға жинап шығулары қажет. Балақайлар, есте сақтау қабілеттерің қалай? Жақсы, күшті. Ата-аналар, сіздер де ше? Жақсы. Тамаша. Тексеріп көреміз бе? Иә. Көрейік. Уақытпен есептейміз. Дайынбыз ғой? Иә. Дайын. Қызғылт сары. Сары. Жасыл. Сары. Көк. Қызыл. Ашық көк. Және күлгін. Кеттік. Бір, екі, үш, бастаймыз. Қызғылт сары. Сары. Жасыл. Жасыл. Жасыл сары. Иманалидің тобы 27 секунд аяқтады. Және Балнұр 33 секунд. Бол. Асылхан. Мама көк па? Ағас. Мама көк. 36 секунд. Сал, бол. Және Сүлейман. 42 секунд. Тексерейік. Қызғылт сары бірінші. Кімде қате? Бәрінде қызғылт сары бар екен. Дұрыс. Екінші түс жасыл. Дұрыс. Барлығында дұрыс. Үшінші түс сары. Кімде қате? Сүлейманда бір қате бар. Төртінші түс көк. Сүлейманда екі қате. Бесінші түс қызыл. Үшеуінде дұрыс. Сүлейманда үшінші қате. Ештеңе қылмайды. Алтыншы түс ашық көк. Сүлейманда төртінші қате. Соңғысы күлгін түс. Дұрыс. Сонда барлығымызда дұрыс. Сүлейманда қате кеткен екен, иә? Барлығыңыз керемет өнер көрсеттіңіздер. Енді ұпайлар. Сүлейманда 13 ұпай. Асылханда 18 ұпай. Балнұрда 19 ұпай. Иманалиде 20 ұпай. Ай, жарайсыздар. Бүгінгі тәуекел спорт додасының жалпы қорытындысымен таныс болыңыздар. Бізде Сүлейманда 48 ұпай. Балнұрда 53 ұпай. Асылханда 74 ұпай. Иманалиде 80 ұпай. Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып, жақсы ойын көрсеткен үшін Мирғали Сүлейман сертификатпен марапатталады. Және Сүлейман, мына доп өзіңе сый сияпат. Рахмет! Керемет! Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып, керемет ойын көрсеткен үшін Расулбек Балнұр сертификатпен марапатталады. Және тәуекел спорт додасының атынан керемет сый сияпат өзіңе. Ал бізде Асылхан мен Иманали, келесі айналымға өттіңіздер, құтты болсын!
Құрметті Балапан арнасының кішкентай ғана көрермендері, сіздерді Тәуекел спорт додасының келесі санында міндетті түрде күтетін боламыз. Қуанышты күндеріміз көп болсын. Балапан арнасында жүздескенше, аман сау болыңдар!